Қайырлы күн, құрметті көрермендер, сіздермен бірге әдеттегідей келіңіз қазақша үйренейік бағдарламасы. Сіздермен бірге мен жүргізуші салтанат оңғар және де менің сенімді достарым Снежана, сәлем, Айша, сәлем, және де Фая, сәлем. Қатарымызға бүгін Айша есімді біздің қызымыз келіп отыр. Сонымен қазақ тілін білу баршамыздың міндетіміз екені аян. Қазіргі таңда қазақ тілін насихаттау барысында түрлі бағдарламалар, түрлі шаралар жүргізіліп жатыр. Біздің бағдарламамызда осы қазіргі жастарға жас буынға қазақ тілін насихаттау барысында жүргізіледі. Сонымен балалар, біздің бүгінгі тақырыбымыз тұрмыстық техника жөнінде болмақ. Яғни күнделікті тіршілікте пайдаланатын құралдармен танысу және де оны сатып алу барысында қалай сөйлеу керек екендігін үйренеміз. Сөздік қор, тұрмыстық техника, бытовая техника, тоңазытқыш, холодильник, мұздатқыш, морозильник, газ плитасы, газовая плита, қысқа толқынды пеш, микроволновая печь, ыдыш жуатын машина, посудомоечная машина. Сонымен алғашқы сөзіміз тұрмыстық техника. Қане қайталайық? Тұрмыстық техника. Тұрмыстық техника. Бытовая техника. Бытовая техника. Жарайсыңдар? Қанекі көремендер, сіздер де бізбен бірге қайталап отырыңыздар. Тұрмыстық техника. Бытовая техника. Бәрекелді. Балалар, қазіргі таңда адамзат жағдайын жақсарту барысында бізге түрлі тұрмыстық техникалар шығарылған болатын. Оны барлық үйде пайдаланып, қолданып жатады. Осы тұрмыстық техниканы сату барысында қазіргі таңда көптеген үлкен дүкендер ашылуда. Соны қане техниканың бүгін біз атауларын үйрене отырып, сол дүкендерде қалай осы сөздерді пайдалану керектігін үйренеміз. Маған тұрмыстық техникадан үшті телевизордар ұнайды. Несіне? Мұнда үшті күзілдірік бар. И я киноның ішінде жүргендей боласың. Мен сіздерге мұндай сұрақ қойғым келіп отырым. Снежана, тұрмыстық техника бізге не үшін қажет, қалай ойлайсың? Үй жұмысы оңай болу үшін. Дұрыс айтасыңдар. Қане, Фая не дейді екен? Жайлы өмір сүру үшін. Дұрыс айтасың. Сәлем, не істеп жүрсің? Тұрмыстық техника алайып деп едім. Не аласын? Жастарға саламын. Қазіргі таңда балалар күннен күнге көп функционалды түрлі техникалар шығарылуда. Солардың ішінде жастар, сіздердің жастарыңыздағы балалардың сабақта да, сабақтан тыс уақытта да көп пайдаланатын қандай техника деп ойлайсыңдар? Компьютер. Дұрыс айтасың, Айша. Сіздердің жастарыңыздағы жас буынның көптен бір қайтып пайдаланатын техникалардың бірі ол компьютер. Әрине, ол үлкен адамдарға да жұмыс барысында қазір керек компьютерсіз, қазір ешбір жұмысыңды тындыра алмайсың да. Ал қазір осы компьютердің тағы да бір жаңартылған түрі шығарылып жатыр. Ол әрине сіздер білесіздер, iPad, iPod секілді техникалар. Естіп жүргендеріңіз де болар, ұстап жүргендер, қолданып жүргендеріңіз де болар. Сол iPad туралы қысқаша сюжетке назар аударайық. iPhone мен iPad бір-біріне өте ұқсаса да, iPhone ең алдымен телефонда, iPad компьютер. Сыртқы түріндегі бірден бірі айырмашылығы көлемдерінің әртүрлігі. Бәсеке жалауын желбіреткен қазіргі заманда iPad, iPhone, iPod құрылғылары ешкімге тез бермей оқ бойы алда тұр. Халық бағаларына қарамастан осы құралдарды пайдалану сәнге айналған. Атақты Apple компаниясының өнімі хабар алмасып, SMS хаттар жазып қана қоймай, музыка тыңдап, интернеттен бейнебаян көруге мүмкіндік беретін смартфон. Сонымен балалар, қазір үй жағдайында, яғни алдымен аз үйде пайдаланатын тұрмыстық техниканы үйреніп, соның атауларын үйреніп өтелік. Бірінші үйренетін сөзіміз әрине ол тоңазытқыш.
Қане қайтылайық. Тоңазытқыш. Тоңазытқыш. Холодильник. Холодильник. Бәріңізде холодильник, тоңазытқыш не екенін біледі деп ойлаймын. Сондықтан мен сіздерге мындай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Тоңазытқыш бізге не үшін қажет? Айы, айта ғой. Тоңазытқыш бізге тамақты сақтауға керек. Дұрыс айтасың. Және азық-түлікті мұздатуға. Дұрыс айтасың, Айша, және де біздің тоңазытқыштың тағы да бір күшті түрі бар. Күші жағынан мықты болып келетін ол не? Морозильник. Дұрыс айтасың, Снежан, тоңазытқыштан күштірегі, әрине ол жаңа айтып жатыр, мұздатқыш, яғни морозильник. Қанеке қайталайық, мұздатқыш. Мұздатқыш. Морозильник. Морозильник. Бәрекелді, қанеке кішкентай көрермендер, сіздер де біздің балдардан қалыспай қайталап отырыңыздар. Мұздатқыш, морозильник. Бәрекелді, ал енді балалар, сіздер айта қойыңыздаршы, тоңазытқыштан мұздатқыштың айырмашылығы бар ма? Айырмашылығы неде? Снежана? Тоңазытқыш тен тоңазытады. Дұрыс айтасың, Снежана, және де тоңазытқыш тоңазытады. Сонымен қатар тағы айырмашылығы бар? Фая? Ал мұздатқыш мұз етіп қатырады. Дұрыс айтасың, мұздатқыш мұз етіп қатыратындықтан оған кез келген азық-түлікті біз сала алмаймыз. Айша, қалай ойлайсың? Мұздатқышқа біз көбіне қандай азық-түліктерді заттар саламыз? Мұздатқышқа біз балмұздақ және мұз саламыз. Дұрыс айтасың, Айша. Сонымен бізге Файда тағы қосқысы келіп отыр екен. Мұздатқышқа не саламыз тағы да? Ет, май саламыз. Бәрекелді. Ет, май салып, біз мұздатып қояды екенбіз. Жарайсыңдар, балалар, міне біз өтіп жатқан сөздің тіпті анықтамасын, не үшін пайдаланатынымызды, оған не салатынымызды, қалай қолданатынымызды сіздер мүдірместен айтып жатсыңдар. Енді осы өткен сөздерімізді, Снежана, сөз тіркестерін құрап көреміз әдеттегідей. Дайынсыңдар ма? Yeah. Ендеше Фаядан бастайық. Фая, тұрмыстық техника сөзіне көлемді сөзін жалғаса, қалай ойлайсың, сөз тіркесін құрастыруға бола ма? Иә, шығады. Мысалы, мынау тұрмыстық техника көлемді екен. Бәрекелді, ал тұрмыстық техника жарық деген сөзді қосса, қалай ойлайсың, сөз тіркесін сөйлемді шығара аламыз ба? Иә. Мысалға? Иә, шығады. Мысалы, жарық тұрмыстық техника. Жарық тұрмыстық техника деп біздің Файя міне өзінше бір сөз тіркесін құрап отыр екен. Дегенмен де балалар, мұнда Файя мүмкін светлая бытовая техника деп айтқың келді ғой. Солай ма? Ал қазақта жарық деген сөзді ондай орында пайдаланбайды. Оның орнына сен түсін айтқың келсе, бұл тоңазытқыш немесе тұрмыстық техника ашық түсті екен деп пайдаланады. Сонымен бұл жерде тұрмыстық техника мен жарық деген сөзден, егер де әрине өзге сөздерді қосып үлкен бір құрмалас сөйлем құрайтын болмаса, бұл жерде нақты екі сөзден ондай сөйлем сөз тіркесі шығарылмайды екен. Түсініңіздер ғой? Жарайсыңдар. Ендеше екінші сөзіміз тоңазытқыш сөзіне жайлы сөзін құрасақ, сөз тіркесі шыға ма? Осы жөнінде бізге Айша айтып берсе. Жоқ, тоңазытқыш жайлы болмайды. Дұрыс айтасың, тоңазытқыш жайлы болмайды. Ал егер келесі сөзіміз тоңазытқышқа ыңғайлы сөзін қоссақ, қалай ойлайсың, сөз тіркесін шығаруға бола ма? Жоқ. Неге? Тоңазытқыш ыңғайлы болмайды. Тоңазытқыш жайлы болмайды дедік, ал мына жерде біз ыңғайлы деген сөзіміз әрине жайлы сөзіне синоним болып келеді. Сондықтан жайлыны біз бір орынға, мекен жайға айтатын болсақ, ал мына тоңазытқыш ыңғайлы екен, қоюға, ығыстыруға ыңғайлы екен деген мағынада пайдалансақ, яғни тоңазытқыш ыңғайлы сөз тіркесі шығады екен. Сонымен енді Снежанаға сұрақ қойып көрелік, тапсырмамызды беріп. Снежана, қалай ойлайсың, мұздатқыш сөзіне жаңа жоғарыда айтып кеткен жарық сөзін қоссақ, қалай ойлайсың, сөз тіркесін шығара аламыз ба? Иә. Қалай шығар? Мұздатқыш жарық болмайды. Дұрыс айтасың, Снежана, жаңа біз Файяға айтып кеткен сөзді ұғынған боларсың. Мұздатқыш, тоңазытқыш немесе жаңағы тұрмыстық техника жарық болмайды, оның орнына біз ашық түсті деп пайдаланады екенбіз. Ал келесі тапсырма саған айтатын мұздатқыш сөзіне қызыл деген сөзді жалғаса, қалай ойлайсың, сөз тіркесі шыға ма? Мысалға, біздің мұздатқыш қызыл түсті. Дұрыс айтасың, Снежана, дұрыс айтасың, Айша, Файя, барлығыңызда қазіргі тапсырмамен толыққанды дұрыс жауап беріп орындады деп ойлаймын. Сонымен міне біздің бірінші айналымыз аяқталды. Ал қазір тұрмыстық техниканың түрлеріне байланысты тоқталамыз, сондықтан алдымен сюжетке назар аударайық.
Екі камералық алайық. Я сатып алайық. Келесі сөзіміз екінші айналымда үйренетін ас үйге керек техниканың бірі. Не деп ойлайсыздар? Дұрыс айтасың, Айша. Айша бізге сыбырлап айтып отыр. Газ плита. Яғни қанеке айтайық. Газ плита. Қайталайық. Газ плита. Газ плита. Газовая плита. Газовая плита. Демек, Айша айтқандай, пеш деп бізге сыбырлап қана айтты. Қалай ойлайсыңдар, балалар? Газ плитасы ас үйге керек пе, әлде мұны үй ішіне қажетті техникаға жатқызамыз ба? Керек. Не затқа керек? Ас үйге ма? Иә. Дұрыс айтасың, Пая. Ас үйге керек екен. Сонымен, газ плита бізге не үшін қажет? Тамақты пісіру үшін. Дұрыс айтасың, Пая айтқандай, газ плита бізге тамақ ас әзірлеу үшін қажет екен. Сонымен, менің жаңағы алғашқы сұрағыма жауап берсеңіздер. Айша, жауап берші. Газ плита ас үйдің тұрмыстық техникасы ма, әлде үй ішінде толық пайдаланатын техника ма? Ас үйге керек техникасы. Дұрыс айтасың, ас үйге керек техника болып саналады. Газ плитасы қазіргі үйді елестету мүмкін емес. Солай ма? Сонымен қатар, біз тағы да қазіргі таңда пайдаланып жүрген тұрмыстық техникалардың бірі ол ыдыс жуатын машина. Көріп көрдіңіздер ма? Пайдаланып көрдіңіздер ма? Иә. Жарайсыңдар, біздің қыздардың үйінде бәрі бар болып тұр ғой. Сонымен қайталайық, ыдыс жуатын машина. Ыдыс жуатын машина. Посудомоечная машина. Посудомоечная машина. Қанеке, кішкентай көрермендер, сіздер де бізбен бірге қайталаңыздар. Ыдыс жуатын машина. Посудомоечная машина. Бәрекелді. Техниканың біздің өмірімізді жеңілдеткені соншалықты тіптен ыдысты да жуып беретін деңгейге жетіп, не баршамыз пайдаланып отырық. Бұл техникалар жөнінде не айта аласыздар, Снежана? Менше бұл техникалық барлығын робот деуге де болады. Снежана, мен де сенімен келісемін. Сонау көп жылдар бұрын адамдар осылай өмірін күнделікті жұмыстарды жеңілдету үшін роботтарды ойлап тапқан екен. Тек олар сол кезде үлкен болғандықтан көпшілік адамдарға үрей туғызды дейді. Ал қазіргі таңда біздің ғалымдарымыз осындай ыңғайлы, қомақты техника түрлерін, түрлі жағдайда пайдаланатын техника түрлерін ойлап тапқан екен. Сонымен келесі сөзімізге көшелік, ал біздің келесі сөзіміз қысқа толқынды пештер. Демек, яғни микроволновая пеш. Қанеке, балалар, қайталайық. Қысқа толқынды пеш. Қысқа толқынды пеш. Микроволновая пеш. Микроволновая пеш. Жарайсыңдар? Қанеке, балалар, сіздерге қайталаңыздар. Қысқа толқынды пеш. Микроволновая пеш. Бәрекелді? Қыздар, айтыңыздаршы, бізге осы қысқа толқынды пештер не үшін қажет? Мысалға қарап көрсеңіздер, үйде газ плита бар, оған тамақ істей аламыз. Газ плитаның пеші тағы бар, оған бір жылтамыз, тағысын басқа азық-түліктерді, тамақтарды пайдаланамыз. Я, қыздар айта қойындар? Тамақты жылыту үшін. Дұрыс айтасың. Файеда бізге қосқысы келіп отыр екен. Тамақты тез жылыту үшін. Дұрыс айтасың. Жарайсыңдар, қыздар, бізге Снежана да осы қысқа толқынды пештер жөнінде өзінің ойын білдіргісі келіп отыр екен. Снежана айта ғой. Немесе жеңіл балық пицца секілді тамақтарды дайындауға болады. Бәрекелді, менің қыздарым бәрін біледі екен. Ал енді білесіңдер ма біз қазір не істейтінімізді? Жоқ. Откуда ты знаешь? Біздің кезек келесі әрине ойынға беріледі. Осы өткен сөздеріміздің ішіндегі әріптерді пайдалана отырып, не істейміз? Пешікпен ойын ойнаймыз. Доппен ойынына келесіде, қазір біз сөз құрастыру кезегіне келеміз. Кім тапқыр ойыны? Сонымен, балалар, біріңіз, Снежана, сен қысқа толқынды пешті алсаң, ал сен тұрмыстық техника сөзін аласың, ал сен мұздатқыш сөзін аласың. Сонымен бізде үш топ болады. Сонымен, балалар, не үш топқа бөліндік. Снежана бізде қысқа толқынды пеш сөзінен сөз құрастырады. Айша бізге тұрмыстық техника сөзінің құрамындағы әріптерден сөз құрастырса,
файы бізге ыды шуатын машина сөзінен сөз құрастырмақ. Ендеше қане уақыт кетті бастайық. Қанеке балар, уақыт бітті. Қане бірінші болып, бізге Снежана өзінің қысқа толқынды пеш сөзінен, әрпінен, сөзінің ішіндегі әріптерден құрастырған сөздерін оқып берсін. Қыс, ол, толық, ет, дөп, ас, ал, шық, қол. Жарайсын, Снежана, бізге Снежана қысқа толқынды пеш сөзінен, сөзінің ішіндегі әріптерден тоғыз сөз құрастырып отырген. Бәрекелді, Снежана. Қане екінші бізге Айша оқып берсін. Айша. Тұр. Хат, мысық, ас, ат, ит, ет, ыстық, қыз. Бәрекелді, Айша, сенде барлы қанша сөз құрағансың? Менде тоғыз сөз. Жарайсың, тоғыз, Снежанды да тоғыз. Енді біз файының күшін көрейік, қане? Шын, тау, ат, аты, машина, жуа, өбіс, тыныш, шана, ана, ас. Он сөз. Бәрекелді, файы, бізде файыда Снежаны мен Айшадан қарағанда бір сөз артық екен. Шана, ыдыс, шуатын, машина секілді көп деген сөздерді ойлап құрастырып тапқан екен. Байқап отырғаным біздің қыздар күннен күнге қазақ тіліне деген ынталары сонымен қатар зеректіктері де артып келеді. Сіздерге сол үшін ризашылығымды білдіремін. Сонымен балалар, міне біз үшінші кезекке де келіп жеттік, ал үшінші кезекте біздер енді тұрмыстық техниканың атауларын емес, оны дүкенге барғанда қалай сұрауымыз керек, қалай танысуымыз керек, қалай сатып аламыз, сол жөнде үйренбекпіз. Сонымен біздің алғашқы сөзіміз, маған көрсетіңізші, әрине біз барғанда кез келген затты дүкеншіден көрсетуін сұраймыз, қарауымыз керек, ұстауымыз керек, білуіміз керек, солай ма? Сондықтан біздің алғашқы өтетін сөзіміз, маған көрсетіңізші. Яғни, покажите мне. Қанеке қайталайық. Маған көрсетіңізші. Маған көрсетіңізші. Покажите мне. Покажите мне. Бәрекелді. Қанеке сіздерде қайталаңыздар. Маған көрсетіңізші. Покажите мне. Сонымен балалар, бұл сөзді қалай пайдаланамыз? Қалай айтуымыз керек? Файя? Маған ыдыс жуатын машинаны көрсетіңізші. Бәрекелді, файя бізге бүгінгі жаңа ғана өтіп отырған сөзімізбен қатар осының алдында өтіп кеткен сөзімізді пайдаланып, сөз сөйлем құрастырып беріп отырым. Бізге файы бұл жерде маған ыдыс жуатын машинаны көрсетіңізші деді. Ал біз дүкенге барғанда көптің ішінен таңдауға барамыз. Сондықтан көбіне адамдар көпше түрдегі сөзді пайдаланады. Яғни дар-дер, тар-дер жалғауларын пайдаланамыз. Сондықтан бұл жерде маған ыдыс жуатын машиналарды көрсетіңізші, немесе машиналар қатарын көрсетіңізші деп пайдалануға болады. Яғни мұнда көпше түрдегі лар жалғауын жалғап тұрмыз. Машиналар. Сонымен бізге Айша осы сөзді пайдаланып, тағы да өзінің ойын айтса. Маған тана ызытқыштарды көрсетіңізші. Кез келген тауарды сатып алмас бұрын, әрине оның сапасына, содан кейін бағасына көңіл бөлеміз, солай емес пе? Сондықтан дүкенге барғанда біз бағасын сұрау мақсатында міне қазір өтетін сөзіміз қажет болуы мүмкін сіздерге. Сонымен келесі өтетін сөзіміз бағасы қанша тұрады? Бағасы қанша тұрады? Қанеке тағы айталайық. Бағасы қанша тұрады? Бағасы қанша тұрады? Сколько она стоит? Қанеке сіздерде қайталаңыздар. Бағасы қанша тұрады? Сколько стоит? Жарайсыңдар? Қанеке балалар, осы сөзді пайдаланып, қалай қолданыста пайдаланамыз, соны айтайық. Снежана? Газ-плитаның бағасы қанша? Жарайсың, Снежана. Балалар, Снежана бізге дүкенге барғанда газ-плитаның бағасын қалай сұрау керек екендігін үлгі ретінде көрсетіп жатыр. Қане, файы бізге не дейді екен? Бұл сөзді қалай пайдаланамыз? Мынау тұрмыстық техника қанша тұрады? Жарайсың. Сонымен соңғы өтетін сөзіміз енді, әрине біз бағасын да сұрадық, сапасын да сұрадық, қарадық, көрдік. Енді бізге ұнаса не істейміз? Біз оны сатып аламыз, әрине. Келесі өтетін сөзіміз, мен сатып аламын. Қанеке қайталайық, мен сатып аламын. Мен сатып аламын. Я покупаю.
Я покупаю. Бәрекелді. Сіздер де қайталаңыздар бізден қыздардан қалыспай. Мен сатып аламын. Я покупаю. Жарайсындар. Қане, нені қалай сатып алатындықтарыңды маған сөз барысында, жұмыс барысында көрсетіңіздерші, Фая, қалай қолданамыз? Қалай қолданамыз осы сөзді? Мен нау ыдыс жуатын машинаны сатып аламын. Бәрекелді, Айша, сенде айта ғой. Мен мына тоңазытқышты сатып аламын. Жарайсыңдар, балалар, сіздер міне тұрмыстық техниканың атауларын аз болса да, өзімізге қажетті күнделікті өмірде пайдаланатын тұрмыстық техникаларды үйрендік деп ойлаймын. Сонымен қатар дүкенде алғашқы қажет 2-3 сөздерге де тоқтала кеттік. Ал енді осы бүгінгі бағдарламамызда өткен сөздерімізді әрине жадымызда сақтау үшін не істейміз? Доп ойнаймыз. Дұрыс айтасың, Фая. Доп ойнаймыз. Қанеке балалар, доп ойнайық. Сонымен біз бүгінгі ойынымызды бастайық. Микроволновая печь. Қысқа толқынды пеш. Мен сатып аламын. Я покупаю. Холодильник. Тоңазытқыш. Сколько это стоит? Бағасы қандай? Морозильник. Мұздатқыш. Бүгін Снежанада, Айшада жеңімпаз. Өз тіліңнің бәрін біл, өзге тілді құрметте. Мемлекеттік тіл қазақ тілін білу біздің Қазақстан азаматтарының баршасының міндеті. Сондықтан мемлекеттік тілді насихаттау бізбен сіздің парызымыз болып табылады. Сіздермен бірге болған келіңіз қазақша үйренейік бағдарламасы және оны жүргізушімен Салтанат Оңғар және де менің достарым. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.